Ал Костанайлық соғыс ардагері Бертран Рубинштейн келер жылы 92 жасқа толады. Ол тымыды көлемінде темір жол саласында 33 жыл бөлім басқарған бірден-бір басшы. Елге еңбек сіңіріп 40-тан астам орден медальді кеудесіне таққан ардагер жеңіс мерекесіне арналған президент сыйлығын қабылдады. Өмірден көргенімен түйгені көп дария кеуде қарияның қуанышын бөліскен тілшіміз Абылай Мауданов толықтырады. От имени главы государства, от его поздравительной открытки, впервые в СНГ, раньше всех наш президент вручает и поздравляет, и тем самым отмечает значение великой победы. Мы этим гордимся. Спасибо вам долгих лет жизни. Спасибо. Спасибо за ратный подвиг. 92 жасқа аяқ басқан ардагер әлетің күркіреп күндей өте шыққан сұрапыл соғыс жылдары да тап бүгінгідей жадында. Майдан басталғанда ол 18 жаста еді. Болашақ теміржолшы жоғарғы оқу орнын тастап отан қорғауға өз еркімен аттанды. От пен оқ ортасынан аман өткен қария бүгінгі бақуатты тірлігіне тәубе дейді. Мы ходили в скромных ситцевых. Біз арзан матадан тігілген киім кейдік. Соның өзі тапшет. Қазір бәрі бар, дайын. Миллиондардың еңбегімен келген игілікті жастар бағалайды. Елдің ертеңін баяндетеді деп сенемін. Адамзат үшін бастаңдылық, тыныштық пен тұрақтылық. Кемеңгер елбасымыздың арқасында ол елімізде сақталып отыр. Президент Нұрсұлтан Назарбаевпен сона өткен ғасырдың 60 жылдарынан бері таныспын. Қостанай теміржол бөлімінің басшысы болып жүргенінде Бертран Рубинштейнге бірнеше рет облыс басшыларынан Соколов Сарыбай кен орнының шикізатын тасымалдайтын арнайы вагондарды сұрауына тура келді. Көбіне қажетті транспорт берілмейтін. Қиналған тұстарының бірінде ол тосын қадамға барыпты. Я обратился к Нурсултану Абишевичу Назарбаеву. Мен Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың өзіне хабарластым. Ол сол уақытта орталық партия комитетінің ұйымдастырушысы болатын. Онымен сөйлескеннен кейін мәселе шешіліп жүре берді. Мен оның шешімталдығын сонда көргенмін. Қазір елбасымыз әлем таныған ең көрнекті саясаткерге айналды. Қазақстандағы бейбітшілік пен келісім оның дана саясатының жемісі. Бұл шын жүректен айтқан сөзім. Бүгінде Қазақстан өзінің теміржол көліктерін өзі шығарады. Вагондардың сан түрі рельстерде өзімізде жасалады. Қарт теміржолшы бұл жаңалықтарды тамыршыдай бағып отырады және оның бәрін елбасы еңбегімен ұштастырады. Это нужна прозорливость и мудрость. Бұл енді көрегенділік пен даналықтың көрінісі. Жаңа теміржол магистралдары салынуда, соның арқасында Қытай, Иран, Түркменстанмен байланыс орнаттық, парсы шығанағына шықтық. Байланыстың жаңа заманауи түрлерін игердік. Вокзалдар жаңаруда. Әлемдік Экспо 2017 көрмесін өткіземіз. Мұндай көрме тіпті Мәскеуде де болған жоқ. Ұзақ ғұмырын теміржолға арнаған ардагер бос уақытында өткен күннің ыстық табы қалған ескі альбомдарды ақтарғанды ұнатады. Соғыстан кейінгі бейбіт өмірдің естелігі жарқын сәттерге толы. Болашақ тіпті ғаламат болсын деп тілейді 90-нан асқан ардагер. Абылай Мауданов, Сергей Трахтенберг, Қостанай.